Құрметті достар, бүгін қазір сіздерге «Кездесерміз біз әлі» деген тамаша әнді үйрететін болам. Астына мына жерге схемасын шығарып қоямын, мына бұрышынашы. Қарап отырыңыздар, ема, қазір түсіндіретін болам, асықпай. Міне, бірінші 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жетінші пернені басамыз, иә, мына кішкентай саусақпен. Иә, басамыз да төмен жоғары тартамыз. Ана астында 7 деп жазылып тұр, қараңыздар, иә ма? 2 рет 7 тұр, иә? Үстінде 0 тұр. Яғни 0 тұрса баспаймыз деген сөз. Қағыс төменге. Сосын жоғарыға, ағылшынша V деп тұр, жоғарыға яғни. 2 рет қағамыз. Сосын үшінші пернеге барамыз. 1, 2, 3. 2 рет қағамыз бұны да. Сосын екінші пернеге барамыз. 1, 2. 2 рет тартамыз. Сосын ашық 0 мен 0 деп тұр, иә, яғни ешқандай пернені баспаймыз. Төменге, жоғарыға. Енді әрі қарай 2, 3, 7. 2, 3, 7. Сонда былай болды. Та-та-там. Міне, біз бір жолын тарттық, басынан бастап тартып көрсетейін, иә. Сөзімен бірге айтсаңыздар да болады. Міне, басында 7 болды ғой. Басынан бастап тартам. Міне, тамаша әуен шықты. Кішкене жарыққа қояйын мына. Достар, көрдіңіздер ма? Қиын емес. Енді жарық болмай тұр қатты, бірақ міне санап алыңыздаршы. Көрініп тұр ғой. Мынау бірінші перне, мынау екінші перне деген сияқты ғой. Міне, екінші жолын тартып көрсетемін енді. Әрі қарай тағы да жетінші перне, төмен жоғары. Сосын үшінші перне. Жаңағыдай сияқты қайталау. Енді екінші перне. Сосын ашық. Сосын 2, 3, 5. Жаңа 7 еді ғой, енді 5. Міне, екі жолын түсіндірдім, иә. Енді басынан бастап екі жолды қосайық. Кеттік ал. Сөзімен айтып көрейін. Айтпақшы, сөзі астында тұр, қараңыздар, дайын тұр сөзі. Қай қағыста қай буынды айтамыз, дайын тұр. Түнгі аспанда жүрегіміз сырласқан. Бұл бірінші жол, енді екінші жол. Құпиясын сыр сандығын кімге ашқан. Көрдіңіздер ма? Енді үшінші және төртінші жолын айтайын. Енді бірінші тартып жіберейін. Арманына жете алмаған көңілім дейді ғой. Міне, сегізінші перне, төмен жоғары тартамыз. Енді бесінші перне. 7, 2 қағыстан. Үшінші перне. Қағысты білесіздер ғой, иә? Мына сұқ саусақпен төмен, бас бармақпен жоғарыға. Енді 2, 0, 2. Астыңғы сандарын айтып тұрмын, үстінің барлығы 0. Яғни 0 деген үстін баспаймыз деген сөз, мына үстінен. 2 төмен, ашық, сосын жоғары, қайттан төмен. Көрдіңіздер ма? Бірге тартатындарды бірге тартып жатырмын. Көрдіңіздер ғой, иә, достар, қиын емес. Түсінікті деп ойлаймын. Тек қана сандарды санап табасыздар. Қай жері түсініксіз, комментарийге жазыңыздар, иә. Мен жауап беретін боламын. Схемасын бөлек алып алсаңыздар да болады. Мына жерге шығарып қоямын, иә, видеоның астына қарап отырыңыздар, иә, міндетті түрде үйреніп алыңыздар. Қайттан міне тартып көрейік. Арманына жете алмаған көңілім. Енді әрі қарай сені ойлаудан басқа сауық ей құрмастан. Міне 5, 5, 2, 3, 5, 8, 7, 5, 7, 3, 2, 0. Кішкене қиындау енді. Тарт, қайталай берсеңіздер жатталып қалады. Так. Сен ойлаудан басқа сауық ей құрмастан. Міне, қайырмасын келесі сабақта үйрететін болам. Бейсенбі күні, яғни дүйсенбі және бейсенбі күндері видео сабақтар шығарып отыратын болам, тек аптасына 2 рет. Сол 2 күнде қарап отырыңыздар, иә ма? Енді басынан бастап тартайық, иә, түсінікті ғой, иә? Қайырмасын келесі сабақта үйрететін болам. Басынан бастап сөзімен айтатын болам. Түнгі аспанда жүрегіміз сырласқан құпиясын сырын кімге ашқан, арманына жете алмаған көңілім. Сен ойлаудан басқа сауық ей құрмастан. Қайырмасы қалжырсын. Қайырмасын енді келесі сабақта үйрететін болам. Ал достар, кім үйреніп алды, комментарийге жазыңыздар, иә. Түсінбей жатсаңыздар, домбыра тарту білмесеңіз, арнайы менде кітапша бар, домбыраны нөлден бастап үйренуге арналған, қажет болса электронды форматта бере алам. Тиімді бағада, қатты қымбат емес. Ішінде нөлден бастап қалай тарту керек барлығы жазылған. Сол кітапшаны оқып алып та, содан кейін де осы әнге көшсеңіз болады. Сол кітапшаның ішінде осы кездесерміз біз әлі әні жазылған. Үйреніп аласыздар деп ойлаймын. Қай жері түсініксіз, комментарий жазыңыздар, иә, қағаздан қарап отырыңыздар. Міне, бар болғаны сандарды санап табасыздар ғой. Үстінен және астынан басып отырасыздар. Міне, бірінші перне сызық бөліп жатыр арасын. Одан кейін екінші перне 3, 4. Тек айырмашылық үстінен және астынан басып отырасыздар. Міне, сызықтың дәл алдынан жақсылап басу керек, кішкене қаттырақ. Сол кезде дыбыс шығады жақсы. Былай да тартуға болады, міне, қиын болып жатса. Тек былай шертіп отырасыздар.